солтүстік қазақстан облысында жол апатынан бес адамның өмірін жалмады тағы екі жолаушы ауруханада жатыр оқиға тайыншы ауданына қарасты аймақ ауылының маңында болған көкшетау қаласынан келе жатқан лексус көлігі қарсы жолға шығып кетіпті сөйтіп алдынан шыққан ваз машинасымен бетпе бет соғылған қос көліктің түгі қалған жоқ рулде болған екі жүргізуші мен үш жолаушы сол жерде жан тапсырды тағы екі жолаушы түрлі жарақаттармен көкшетау қаласындағы ауруханаға жеткізілген